الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم حرمت مسلمان قوم байқауды бастамас бұрын әуелі осы жарыс жайында алғы сөз сөйлеуге Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Наиб мүфтиі Астана қаласының бас имамы Қалижан Қажы Байырбекұлына сөз беріп сөзіне құлақ түрсек. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах вассалату вассаламу аля расулиллах уаля набия баъда амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті де қадірлі мұсылман бауырлар, ағайын туыстар, мына еліміз Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген осы дүбірлі дода әдемі өзді азаншы жарысына келген мына азаншы бауырларымыз, қонақтарымыз, баршаларыңызды Алла Тағалам басып келген қадамдарыңызға сауаптан жазсын. Мен біріншіден осындай жарысты Нұр Астана мешітіне өткізуге бізге тапсырма берген, бізге осындай бір мәртебелі міндетті сеніп тапсырған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфтиіміз Шейх Әбсәттар Қажы Дербісәлі хазіретімізге Алланың нұры жаусын. Хазіретіміздің дін жолында атқарып жатқан қызметтерін Алла Тағалам табысты да абыройлы қылсын деп тілек айтқым келеді. Сол хазіретіміздің идеясы мен хазіретіміздің осындай бізге сеніп тапсырған осы бүгінгі жарысымызды ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Медине қаласына барған кезде Алла Тағала жәрдем беріп, емін еркін намаз оқитын кезде, намазға қалай шақырамыз адамдарды деген кезде, әркім әртүрлі ой айтты. Сонда жеті бірдей сахабаның түсіне, бірдей осы қазіргі өзіміздің Аллаху Акбарды айтып бастайтын азанымыз, Абдуллах ибн Зайдтың түсіне кіріп, тура сондай түс Хазіреті Омардың да түсіне кіріп, қалған тағы да сондай, қысқасы жеті бірдей сахабаның түсіне кіріп, осы азан кәлималары бізге сонау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның дәуірінен бастап қиямет күніне дейін үзілмей айтыла беретін намазға шақыратын үлкен амал сүннәті муаккада. Сондықтан құрметті жамағат, ел тарихында бұрын соңды болмаған осындай рухани бәйгеге қош келіпсіздер. Азаншыларымызға Алла Тағала қуат берсін. Рахмет. Бүгінгі жарыстың шарттары мен талаптарын және өту барысын таныстырып өтейін. Жалпы бұл жарыс екі номинация бойынша өтеді. Бірі мешіт азаншысы, яғни мешіттерде азаншылық қызметін атқарып жүрген азаншылар қатысса, екінші номинация жастар жамағаты. Кез келген 30 жасқа дейінгі студент, оқушы, басқа да саланың мамандары қатыса алады, бақ сынай алады. Бірінші мешіт азаншы номинациясынан бастайтын боламыз. Енді осы бүгінгі аламанға түсетін азаншылардың шын үздігін анықтайтын бүгінгі осында төрімізде жайғасқан әділқазылар алқасымен қысқаша ғана таныстырып өтейін. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Наиб мүфтиі Астана қаласының бас имамы Қалижан Қажы Байырбекұлы әділқазылар алқасының төрағасы ретінде ортамызда. Осы саланың қаймағын қалқып ішкен кәсіби азаншы мамандар бар. Олар бірі Анкараның азаншысы Нұриддин Окумуш мырза, мына жақта отырған кісі мінекей. Екінші қонағымыз Стамбул қаласының имамы Юнус Балжыоғлы. Бұл кісілерге біздің ұсынысымызды қабыл алып, осынау дүбірлі жарыстағы шын үздікті анықтауға атсалысуға келгендер үшін жамағат атынан мен де өз алғысымды білдіремін. Сондай ақ бүгінгі әділқазылар алқасының келесі бір мүшесі жаңа ғана Құран оқыған біздің қари бауырымыз Сәдуақас Қажы Сағындығұлы, біздің медресеміздің ұстазы және де бүгінгі жарыстың жүргізушісі мен Төле би Оспан. Азанның біз біле бермейтін көптеген хикметтері мен
ғибраты бар. Азан мұсылман баласының құлшылыққа құлшындыратын діни амал. Азан мұсылман қауымынан жын шайтанды жуытпайтын кәлима. Азан ешбір қауымға ұқсамайтын ғибадатқа шақырудың ислами нышаны һәм рәмізі. Азан қатты ашуланған, науқастанған теріс мінезді адамға шипа. Азан азаншыны жәннатқа жетелейтін әдемі шақыру үлгісі. Азан мағынасы зор, ғибраты мол, жүректерді жібітетін әдемі әуезді үн. Ең маңыздысы, азан тек белгі беру емес, ол ұлы жаратушыны ұлықтайтын зор мағыналы сөз. Лайым осы азанның мағынасын әрбіріміздің жүрегімізге орнықтырсын дей отырып үміткерімізді ортаға шақырсақ. Оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласындағы Оразкүл ана мешітінің азаншысы Әміров Әбдіжаппар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах. Ашхаду ан ла أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله الصلاة حي على الصلاة على الفلاح حي على кемелде етіп санатпен саулық берген Тәңірді айт.
аузыңа иман үйірткен ғалейкісалам Мұхаммед дейді. Мұсылман болсаң алдымен иншаллахи бисмиллах дейді. Таңертең азан шақырған дауысы сұлу молланы айт деп Бұхар жырау бабамыз жырлағандай жүктелген аманаттарына берік болсын дей отырып келесі азаншымызды үміткерімізді ортаға шақырсақ. Оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласындағы Нұрислам мешітінің азаншысы Еренбетов Әлім. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Хайя алас-салям. حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر Рахмет, Алла разы болсын. Жалпы азан бес уақыт намазға шақыру мақсатында айтылумен қатар кішкентай нәресте дүниеге келген кезде де есімін қояр сәтте құлағына азан шақырылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям немересі Хасан туылған кезде де дереу құлағына азан шақырып есімін қойған екен. Сол сияқты ол кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кімде кім дүниеге келген баласының дереу оң құлағына азан, сол құлағына қамат айтса, баланың қыр соңынан қалмайтын,
Үмму Сибиян, сәбилердің есімі, сәбилердің анасы есімді шайтанның оған зияны тимейді деген екен. Сондықтан нәрестеміздің алғашқы естіген үні азан даусы болғаны дұрыс. Әрбір ата-ананың құлағына алтын сырға дей отырып, келесі үміткерімізді шақырсақ. Құлсымақов Мейіржан, Астана қаласы, Нұр Астана орталық мешітінің азаншысы. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах. Ашхаду ан ла Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. Рахмет, Алла разы болсын. Мешіт азаншысы номинациясын аяқтайтын соңғы үміткер Маңғыстау облыстық Бекет ата мешітінің азаншысы Қазақ Әли. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله